Бүгін біз термомикспен небәрі 30 минутта пайдалы әрі дәмді түскі ас дайындаймыз. Буымен пісірілген балық, көкөністер және күріш жеңіл және өте тез дайындалады. Ең бірінші булгурды паровая корзинаға салып жуып аламыз. Көкөністерді вароманың бірінші этажына салып, дәмдеуіштер салсақ та болады, салмасақ та болады. Балықты вароманың үстіңгі этажына салып, тұз бұрыш себеміз. Барлығын термомикске орналастырып, варома режимінде 25 минут бірінші жылдамдықта пісіреміз. «30 минутта дәмді пайдалы түскі ас дайын. Балық жұмсақ, булгур мінсіз піскен, ал көкөністер табиғи дәмі мен дәрумендерін сақтап қалған. Термомикспен тамақ дайындау тез әрі оңай. Ас болсын!